Бүгінгі тапсырмада біз яшықтағы сызықты диагональны өзгерту жолдарын үйренеміз. Яғни бұл кейін баған ширинасы өзгерген жағдайда, яғни ені үлкейгенде, биіктігі өзгерген жағдайда осы диагональды сызық өзі автомат түрде өзгеріп тұратындай болу керек. Қазір осы жұмыстың жасау жолдарын үйренеміз. Бұл тапсырманы орындау үшін біз алдымен бастапқы бетке өтеміз. Осы жерде біз ұяшыққа алдымен деректерді енгізіп аламыз. Яғни бізде көлденеңнен және тігілген берген ақпараттардың баған атауын осы ұяшыққа енгізу қажет. Көлденеңнен бізде айлар берілген және тігінен қала атаулар берілген. Сондықтан осы ұяшыққа курсорды қоямыз, ол үшін екі рет жылдам шертеміз. Алдымен пробел қоямыз, яғни бос орын, содан кейін айлар деп енгіземіз. Келесіде Alt және Enter клавиштарын басу арқылы біз осы яшықта екінші жолға өтеміз. Содан кейін қала деп жазбаламыз. Бір бос орын тастап, яғни пробел нүктені қоямыз. Енді Enter-ді басу арқылы әрекетімізді подтверждать етеміз. Содан кейін осы яшықта көлденең сызықта сызу үшін біз формат ячейк шақырамыз. Ол үшін Ctrl 1 батырмасын басуға болады, немесе ұяшықта PKM басып формат ячейктің дауы болады. Сонымен қатар главная бетіндегі число міне мұнау батырмаға басу арқылы осы терезені шақыруға болады. Ашылған бетте граница бөліміне өтеміз. Алдымен внешний граница таңдаймыз, содан кейін бізге көлденең сызық, яғни диагональная линия пайда болу үшін біз оң жақ шеттегі диагональная линияға басамыз. Келесі әрекетте біз выравнивание бетіне өтеміз. По горизонтали дегенде распределенный отступ таңдаймыз, по вертикали по центру таңдаймыз. Окей батырмасын басып, әрекетімізді подтверждать етеміз. Міне бізде сызық пайда болды көлденеңнен. Енді бізде мынау тұрған нүктені өшіру керек. Ол үшін не істейміз? Осы ұяшыққа екі рет шертеміз. Нүктені Shift батырмасын басып тұрып, немесе тышқанмен ерекшелейміз. Түстер бөліміне кіріп, ақ түсті таңдаймыз. Enter батырмасын басамыз. Міне осылай біз көлденеңнен, яғни диагональды сызықты сыза аламыз. Егер біз болашақта бағанның енін өзгертсек, немесе жолдың биіктігін өзгертетін болсақ, бұл диагональды сызық өзі автоматты түрде осы қалыпты қабылдап отырады.